Алматыда жол көлік апатынан 2 адам қаза тауып, 5 адам түрлі жарақат алды. Оқыс оқиға түнде солтүстік айналма жолында орын алған. Онда Hyundai Getz бен Lada Granta автокөліктері Ақбұлақ базары маңында соқтығысқан. Жедел жәрдем келгенше Lada Granta жүргізушісі мен жолаушысы оқиға орнында тіл тартпай кетті. Ал жарақат алған 5 адам жақын маңдағы ауруханаға жеткізілді. Полиция департаментінің хабарлауынша аталған іске қатысты қылмыстық іс қозғалған. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр.